Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қарағандыда жауын толассыз жауып, қала көшелерін су басты. Асфальттың беті көлкіп, тұрғындардың аяқ алып жүруі мұңға айналды. Ал орталықтағы жер асты өткелінің сатысы сарқырамаға айналған. Шатыр жоқ, кейбір үйлердің төбесінен су өтіп, тұрғындарды әбден әбігерге салды. Жолдар шында да жаман ғой, істелмейді. Біздің Пришахтинскіде бұзып-бұзып тастады бәрін, бұзылып атыр, ешкім істеген жоқ, сол бетте жатыр. Ағыс жерлер жоқ, ағыс жерлер болмағаннан кейін судың толуы сол. Сонымен жол дұрыс емес, шұңқырлар бар, сол шұңқырларға су жиналады, адам жүретін жерін. Мына қаланың ортасы ғана, шет жақтары бәрі мынандай тротуарлар жоқ қой. Адам жүретін жол жоқ. Вот содан кейін мынандай болып сол жол жүреміз. Мен частный сектор жаққа жүрем. Қаланы көріктірендіреміз деп, көк жүлікке зиян келтіріп жатқан жоқпыз ба? Осылай деп, алматылық белсенділер мен экологтар дабыл қақты. Дәл қазір шаһардың қақ ортасындағы 28 панфиловшы саябағында жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы жұмыс барысында мердігер компанияның заң бұзғаны анықталған. Бүгін арнайы тексеру тобында біздің тілшілер ілесіп саябақта болып қайтты. Алматыда халық көп жиналатын жердің бірі осы 28 панфиловшылар саябағы. Қазір мұнда абаттандыру жұмыстары қызу жүруде. Яғни су ағатын арықтар ауыстырылып, жасыл желектерді суғару жүйесі қалыпқа келтірілуде. Сондай-ақ саябақты жарықтандыру да қолға алынған. Мұның бәрі дұрыс шығар, бірақ артық қыламын деп тыртық жасап жатқанымыз өкінішті, дейді мамандар. Өйткені саябаққа сән беріп тұрған теректердің тамырына зиян келіпті. Бұл жерде қазір көріп отырмыз, мердігер компания 505-ші және 386-ші бап бойынша заң бұзып отыр. Талдардың тамырына зақым келген. Бұл 45 жыл бұрын егілген ескі ағаштар, кез келген сәтте құлап кетуі әбден мүмкін. Жақында қалада осындай жағдай болғанын жақсы білесіздер. Абырой болғанда көшеде ешкім болмай қалды. Ал бұл жерде қарт кісілер, баласын еріткен аналар жүреді. Жалпы осы саябақты көркейтуге обаста 1 миллиард 60 миллион теңге бөлінген. Бірақ белсенділер мен тұрғындар қарсы шыққан соң, су бұрқақтар мен балалардың ойын алаңы және жол жиектері сметалық құжаттан алынып тасталған. Қазір мердігер компания 560 миллионға қалған жұмыстарды жүргізуде. Тапсырыс берушілер ұсақ түйек қателіктерді ескереміз, дейді. Бұл жұмыс біздің қатаң қадағалауымызда, өйткені жаңа айтып өттік, көп тұрғындар, жаңа белсенділер осы көп назар аударып отыр осы жобаға. Сондықтан біз бұны күнделікті қадағалауда алып отырмыз. Қазіргі таңда енді бір заңбұзушылықтар бар, енді кішкентай ғана бір жерде енді бетонды төгіп кеткен екен, сондай-сондай. Оның бәрін шара қолданамыз оған. Тексеру тобының құрамында жасыл экономика басқармасының мамандары да жүрді. Олар заң бұзылғанын растағанымен тілшілерге сұхбат беруден бас тартты. Жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан мердігер компанияға осыған дейін де айыппұл салынған екен. Бірақ сол ескертулерді әлі де ескермей отыр. Жандос Айтбайұлы, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан. Үйінде үйлену тойын жасаған Жаңаөзен қаласының тұрғыны әкімшілік жауапқа тартылды. Карантин тәртібіне бағынбай 40 адамды қонақ қылған кінәлі тұлға енді айыппұл төлеуі мүмкін. Үй ауласына жиылған көпшілікті полиция тарқатты. Сөйтіп, үй иесіне хаттама толтырып, жинақталған деректерді өңірлік санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департаментіне жолдаған. Жаңаөзен тұрғындары карантин тәртібін бұзуын тоқтатар емес. Той жасаған азаматқа Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабы бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылды. Тойға шақырылған көпшілікке шектеу шараларын сақтау бойынша түсіндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Жамбыл облысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері шетелден келген гуманитарлық көмекті бөлу және тарату жұмыстарын қатаң бақылауда ұстап отыр. Бүгін мониторингтік топ мүшелері қоғам белсенділерімен бірлесіп, Польшадан келген мыңға тарта препараттың тасымалын қоймадан бастап, облыстық инфекциялық ауруханаға жеткенге дейін қадағалады. Бұл гормоналдық және қабынуға қарсы препараттар коронавирус жұқтырған науқастарды емдеуге аса қажет. Бір қуанарлығы, қазір аймақта індет жұқтырып ауруханаға түсетін тұрғындар саны 10 есе азайған. Дәрі қорда жеткілікті, қазір ауруханада 160 адам ем қабылдап жатыр. Тоқтаңыз, 500 плюс. Енді 500 пачка. Польша елінен келген. Тегін берілетін дәрілер. Тегін берілетін. Енді бұған агенттіктің не қатысы бар, не себепті араласып жатыр агенттік? Дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі, бағасының өсуі, белгіленбеген жерде сатылуы мәселесін қоғамдық бақылаумен бірге осы біздің мемлекеттік орган, денсаулық сақтау басқармасы, тағы да басқа құқық органдары осы бақылау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бізде бұндай дәрілер бар ма еді алдында? Бізде осы топтың
басқа атаумен, басқа фирмамен, бірақ тол қамтамаған бәрлық дәрілер бар бізге. Именно антивирусный да и дексаметазон да бізде бар. Дәрі-дәрмек еш уақытта артық болмайды. Жартылай жабылсақ та, жартылай істесек те, но біз Жамбыл облысында соңғы ауру қалғанға дейін біз жұмыс істейміз. Сондықтан бұл індеттен құтылғанша любой көмек бізге керек. Семейде де дәрі-дәрмек жеткілікті, баға тұрақты. Бұған дәріханаларды аралап, жағдайды бақылап қайтқан арнайы мониторингтік топ көз жеткізді. Осыған дейін маусым шілде айларында қауіпті індет өршіген тұста ыстықты түсіретін вирусқа қарсы дәрілердің көзден бұлбұл ұшқаны белгілі. Барының бағасы шарықтап кеткен. Тіпті парацетамол, аспирин секілді көп қолданылатын препараттар да тапшы болды. Қазір қаладағы 180-ге жуық дәріханаға күнделікті қажетті дәрі-дәрмек көлемі жеткізіліп жатыр. Ең бастысы бағаға бақылау күшейген. Дәрі қор бәрі жеткілікті қазір. Бұрынғыдай емес, міне жаңа ғана міне маған қыздар кіріп шықты. Мынандай түсті, мынандай түсті деп. И содан кейін біз ана несіне количествосына қарай бөліп береміз. Предельный цена дегенді көрсетті ғой бізге. Қазір одан біз бір теңгеде көбейтпейміз. Сол предельный ценасымен сатамыз. Халықтың сұранысы өз дәрежесінде орындалуда. Барлық дәріханаларда қажетті дәрілер бүгінгі таңда бар. Антибиотиктер болсын, вирусқа қарсы препараттар және де басқа ауруларға қажетті дәрі-дәрмектің толық тізіміне сәйкес қазір халыққа қажетті керек деңгейде босатылып жатыр. Және де олардың бағасында көріп түстер, сол кезде біраз аздаған қымбаттаушылық та болған. Алып сатарлар да болды, 200-ге дейін қымбат сатқан жағдай да болды. Қазіргі міне керек-керек дәрілердің өзі бұрынғы деңгейіне түсіп келеді. Еліміз 17 тамыздан бастап халықаралық рейстерді кезең-кезеңмен қайта ашады. Қазір Біріккен Араб Әмірліктері, Беларусь, Германия, Нидерланды, Мысыр, Украина және Ресей Федерациясының авиациялық органдарымен келісім жасалды. Бастысы санитарлық эпидемиологиялық талаптар сақталу керек, бірақ Ресейге ұшу үшін федерация тарапынан рұқсат талап етіледі. Халықаралық бағыттар бойынша рейстердің саны әуе қатынасы туралы үкіметаралық келісім негізінде, сондай-ақ әр бағыттағы әуе кемелерінің коммерциялық жүктемесіне байланысты орындалады. Коронавирус жер-жерде қайтадан белең ала бастады. Жаңа Зеландия билігі Окленд қаласында бүгіннен бастап 3 күнге карантин жарияланды. Тұрғындарға мүмкіндігінше сыртқа шықпауға кеңес берілген, жаппай жиындарды өткізуге болмайды. Компаниялардың көбі уақытша жабылады. Айта кеткен жөн, кеше Жаңа Зеландияда 4 айға жуық уақыттан кейін коронавирус жұқтыру дерегі қайта тіркелді. 4 науқас анықталған, оның барлығы бір отбасының мүшесі. Мамандар алдағы 3 күн ішінде науқастардың кіммен қарым-қатынаста болғанын анықтамақ. Қазір мамандар олардың вирусты қайдан жұқтырғанын да білмейді. Отбасы мүшелерінің ешқайсысы шетелге бармаған, тіпті қаладан да ұзап шықпапты. Біз науқастардың коронавирусты қайдан жұқтырғанын анықтауымыз керек. Алдағы күндері жасалатын тест санын арттырамыз. Бірақ бұл Окленд қаласының бүкіл тұрғыны тексеруден өту керек дегенді білдірмейді. Өйткені ұзын сонар кезек пайда болуы мүмкін. Ал ол вирустың тез таралуына әсер етеді, яғни қауіп арта түседі. Сондықтан біз тек науқастармен қарым-қатынаста болуы мүмкін деген азаматтарды ғана тексереміз. Қытайдан шыққан тағы бір аса қауіпті SFTS вирусының жаңа белгілері анықталды. Иммунолог дәрігерлердің айтуынша, дерт жұқтырғандар алдымен безге қысқандай ауруы мүмкін. Ал дене қызуы бірден 39 градусқа көтеріліп, бас ауруы пайда болады. Сырқат делсал күйге түсіп, қандағы тромбоциттер мөлшері күрт азайып кетеді. Ресейлік мамандар бұл вирусқа қарсы ингавирин препаратын қолдануға болады деген пікірде. Қазір Қытайда 60 адам осы ауруға шалдыққан, жетеуі ауру шеңгелінен құтыла алмай жан тапсырды. Жалпы SFTS вирусы әлемде алғаш рет 2011 жылы анықталған, одан кейін белгі бермеген. Белгілісі ауру адамға кенеден жұғат, ал науқастан саужанға қан немесе сілекей арқылы таралады. Біздің елде Қытаймен шекарадағы Нұржолы кеден бекетінің 8 қызметкері ұсталды. Олардың екеуі ветеринарлық фитосанитарлық бақылау бөлімінің мамандары. Бас көлік прокуратурасының бастамасымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бекетте арнайы тексеріс жүргізді. Нәтижесінде осындай біраз былықтың беті ашылған. Ұсталғандар мемлекеттік шекара арқылы кедергісіз өткізу үшін жүйелі түрде пара алды деген күдікке ілініп отыр. Қарағандыдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында халыққа заңсыз қызмет көрсеткен делдалдар ұсталды.
алты бірдей күдікті қала тұрғындарына алдын ала кезек алып беру түсініп, мәселені жедел шешіп келген. Бұл қызметтер үшін бақанда 20 мыңнан 40 мың теңгеге дейін ақы алған. Енді заң алдында жауап береді. Осы өңірден Дәуренбек Бағдәулетұлы сөз алады. Әккі алаяқтардың сәтті жұмыстарының аяқталған кезі бұл. Құжаттар мен көлікті рәсімде жұмыстарын бүгеш кезіне дейін менгеріп алған бұлар біраз уақыттан бері талайда кезекте сабылтып, өз жұмыс қойларын жүзеге асырып келген. Сәйкезінше қолдан келгенде қоншыдан басып қомақты қаржы тауып отырған. Ол алты біздің азаматтар Қарағанды бойынша жаңағы көмекстеп кісілерге 20 мыңнан 40 мыңға дейін ақша алып жүрді. Сол кісілер қазір тергеу жүріп жатыр. Жезқазған қаласынан келіп, Қарағандыдан көлік сатып алып жүрген Александр Лабанов пысықайлардың жұмысы жайлы естігенін айтады. Бірақ бүгін олар көрінбепті. Айтпегенде жұмысты тездеп аяқтап, Шалғайдағы қалаға ерте жетіп алар едім дейді. Жағдайға қарай, сонау Жезқазғанға ертерек жетіп алу үшін мына кезекте тұрғанша олардың да көмегіне жүгінуге болар еді. Асығып тұрсаң амал жоқ қой. Адамдар олардың көмегіне жүгінбейтіндей орталықтың қызметін жақсарту керек, кезекті азайту керек. Әйтпесе мұндайлар әлі де бой көрсететін болады. Заңсыз ақылы қызмет көрсетушілер әдетте өз клиенттерін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының маңында ұстайды. Мысалы, алыстан келгендер қазір онлайн кезек алу керегін білмеуі мүмкін. Осы кезде іздегенге сұрағандардың қызметіне жүгінбеске шара жоқ. Нужно через 14-14-ке хабарласып, екоп арқылы бейне ассистентпен байланысу керек. Біздің мамандар қалай кезек алып, не істеу керек бойынша толық көмектесетін болады. Бұл қызметтердің барлығы да тегін. Азаматтар ондай көмекке жүгіну арқылы сансыздыққа баратындарын білгені жөн. Атап өткен жөн, қолға түскен 6 азаматқа алаяқтық бойынша іс қозғалып, мемлекеттің тегін қызметін саудалаған үшін 4 жылға дейін бас бостандықтарынан айыру жазасы кесілуі мүмкін. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Қарағанды. Хабар 24. Ақтөбедегі осындай мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы күніне 600-ден астам азаматтың өтінішін қабылдайды. Олардың 200-і онлайн режимде. Алайда компьютердің тілін түсінбейтін тұрғындар ақсыз көрсетілетін қызметтен пайда тауып отырған пысықайларға жем болады. Өңірдегі халыққа қызмет көрсету орталығының бөлім жетекшісі Аслан Оразов солай дейді. Мәселен, электрондық қолтаңбалу, жүргізуші көлігін жаңасына ауыстыру сияқты қызмет түрлері үшін ешқандай ақша төлеудің қажеті жоқ. Дегенмен, кейбір қызмет көрсетуші жеке тұлғалар азаматтардың бұл жайттан бейхабарлығын пайдаланып келеді. Ал халыққа қызмет көрсету орталығының қызметін пайдалану үшін алдын ала телефон арқылы кезекке тіркелу керек. Мамандар жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы берілетін бұл электрондық тізімге басқа азаматтың келігуі мүмкін емес дейді. То есть, если, например, я получил и по своим иным забронировал очередь. Егер мен телефон арқылы кезекке тіркелсем, тізімге енгендігім туралы СМС хат келеді. Және ол менің жеке сәйкестендіру нөміріме бекітілген. Сол талонмен келген азаматқа ғана қызмет көрсетіледі. Оның орнына басқа адам өте алмайды. Себебі жеке сәйкестендіру нөмірі электрондық базадағы бронмен сәйкес болуы тиіс. Ақтауда жүздеген студент дипломын ала алмай оқу ғимаратының табалдырығын тоздырып жүр. Бұл гуманитарлық техникалық университеттегі жағдай. Оқу орны түлектерінің айтуынша, мәселе өткен маусым айынан бері шешілмей келеді. Осының кесірінен көптеген жас табылып тұрған жұмысқа тұра алмаған. Тілшіміз Талғат Исламұлын тыңдайық. Оқуын екі ай бұрын бітірсе де қолына диплом демеген студенттің бірі Қаршыға Аралбай. Бастапқыда ол гуманитарлық техникалық университеттен соң білімін одан әрі жалғастыруды ойлапты. Алайда қажетті құжат уақытында берілмеген. Ал магистратураға өтініш тапсыру мерзімі 19 шілдеде өтіп кетті. Енді осының салдары қазір жасап жүрген ұстаздық қызметіне кері әсерін тигізіп жатыр. Мұғалім болғасын, біздің 42 айында және мамыр айында санатқа тапсыруымыз керек. Бірақ мына диплом жоқ болғасын, санатқа ешқандай тапсырмай қалдым. Бір екі аптада шешеміз дейді, бірақ оны білім беру министріне жолдаған ешкім жоқ сияқты менің ойымша. Көктемде дипломын сәтті қорғап шыққан Әбдіғали Кәдірбаевқа жұмыс та табыла кетіпті. Маусым айында күткен дипломы күні бүгінге дейін қолына тимей қойды. Ол кірмекші болған кәсіпорынның енді қай уақытқа дейін күтері белгісіз. Жанұя сұрап отырған жігіт осыны ойлап уайымдайды. Менің қазір жұмысқа алайын деп тұр, дипломды алып кел деп тұр. Справкамент қабылдамайды жұмыс орны. Екі айдан бері мені алатын жаңағы жұмыс орны ол күтіп отырмайды мені.
Мен қазір білмеймін, одан кейінгі тағдырым не болатынын балашағымда сұрауым керек. Студенттердің айтуынша, оқуын аяқтаса да дипломын ала алмай жүрген адам саны 200-ден асады. Осыншама жастың мұңын арқалап жоғары оқу орнына жүгіндік. Журналистерге сұхбат беруге оқу бөлімінің басшысы келісті. Сөзіне сенсек, аккредиттеу, яғни университеттің білім беру бағдарламаларын немесе жалпы қызмет сапасын белгілі бір талаптарға сәйкестігін растайтын куәліктің мерзімі біткен. Уақытында берілмеуіне қазіргі пандемия себеп. Период пандемии, когда карантин начался. Но, несмотря на это, мы все равно заключили договор. Карантин уақытында біраз қиындық туындады, бірақ соған қарамастан біз аккредиттеу агенттігімен 23 сәуірде келісімшартқа отырдық. Екі бөлімнен тұратын дайындық кезегінен де өттік. Алайда қазіргі жағдайға байланысты сарапшы мамандар бізге келе алмады. Талаптарға сәйкес онлайн өткізуге болмайды деп айтылды. Қазір мәселе шешілді деуге болады. Комиссия бізге келді. Заңға сәйкес аккредиттеуден өтпеген жоғары немесе арнаулы орта оқу орнына диплом беруге рұқсат жоқ. Әлгі куәлікті осы айда білім министрлігі берген жағдайда Ақтау гуманитарлық техникалық университетінің қызметі келер жылдың тамызына дейін жалғасады деген сөз. Студенттердің оған дейін шыдамасы анық. Басым көпшілігі мәселе қыркүйекке дейін шешілмесе, құзырлы орынға арыз түсіреміз деп отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Елімізде сенат сайлау өтті. Саяси аламанда 46 үміткер бақ сынады. Осы күні оза шапқандардың есімі белгілі. Сонымен олар кімдер? Әріптесім Дастан Селханұлынан білейік. Келді, тіркелді, таңдауын жасады. Мәслихаттың 21 депутаты осылай дауыс берді. Бас қаланың атынан аламанда бақ сынаған осы үш үміткер. Үштіктің үздігін анықтау қиын болмады. Кезінде министр болған Ақылбек Күрішбаев өзгелерін шаңғаптырып кетті. Шетелдік байқаушылар барлыға әділ өтті деп жатыр. Голосование прошли достаточно хорошо. Дауыс беру процесіне бақылау жасадық. Ол өте жақсы ашық өтті. Таңдаушылардың барлығына қолайлы жағдай жасалған. Шетелден 5 байқаушы келген. Олар Елордада өткен сайлауды ғана бақылат, ал қалған өңірде өрескел заң бұзушылық болмады дегенге бек сенет. Алматыда аудан әкімі бәйгенің алдын бермеді. Сұлтанбек Мәкежанов жеңіске жетті. Алматы қаласы бойынша мәслихатта бізде негізі 37 депутат, оның ішінде 32 депутаттың өкілеттігі бар, 5 орын бос. Сондықтан бізде 32 таңдаушы анықталды. Ол тек таңдаушының ішінде 30 дауыс беруге қатысты бүгін, бәрі де дауыс берді. Ал Өскеменде әйел адам көмбеден көрінді. Сайлаушылардың түгелі дерлік Ольга Булавкинаға дауыс берген. Бұл өңірде бақ сынаған 4 үміткер болды. Тізімге енгізілген 301 сайлаушының тізімі бұқаралық ақпарат қолданыстағы заңнамаға сәйкес бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған. Кіреберісте 10 оператор электрондық түрде сайлаушыларды тіркейді және осы сайлау барысында аралық сайлау қорытындысын шығарып отырады. Атырауда саяси додаға түскен 3 бірдей кандидат болды. Бірі мұнай-газ саласында қызмет қылады, қалғаны жолаушы тасымалдау саласында еңбек етеді. Дауыс берушілер мүдірген жоқ, үздігін таңдап алды. Сайлау қорытындылары бойынша арнайы хаттама толтырылды, және ол орталық сайлау комиссиясына шығарылды. Орталық сайлау комиссиясымен осы сенат депутаттығына сайланған үміткердің аты жөні анықталатын болады. Дауыс беру эпидемиологиялық жағдайлардың алдын алу бағытында санитарлық талаптарды ұстану негізінде жүргізілді. Сайлауға бас аяғы 46 үміткер қатысты. Солардың 17-сі ғана сенатқа барады. Сайлау қорытындысы 18 тамызда жарияланбақ. Дастан Сейілханұлы өңірдегі тілшілердің көмегімен хабар 24. Елімізде дронға қарсы қару жасалды. Бұл құрылғыны радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институты әзірлеген. Сапасы шетелдік нұсқаларынан едәуір артық дейді мамандар. Әлгі қарумен Үшарал гарнизонына барған қорғаныс министрі танысты. Жұмыс сапары барысында Нұрлан Ермекбаев зымыранды артиллериялық қару-жарақ қоймаларын, авиациялық ату құралдарын, казармалар мен сыныптарды тексерді. Бұдан бөлек министр армия халықаралық ойындары аясында өтетін танк биатлон сайысына қатысатын жауынгерлермен кездесті. Биыл қазақстандық команда осы сайыста ғана бақ сынайды. Қазір дайындық қызу. Сіздерге қарулы күштер мен Қазақстан мемлекетіміздің намысын қорғау, халықаралық сайыста жауынгерлік дағдыны, тактикалық шеберлікті, команда құрамында әрекет ету, біліктілігін көрсету құрметті сеніп тапсырылды. Осы сапта тұрған әрбір әскери қызметші бірталай уақыт полигон жағдайында әр түрлі сынақтан өтіп, алдына мақсат
қоя білуінің, қойған мақсатқа, беріктігінің, ерік жігерінің арқасында команда құрамында еліміздің намысын қорғауға қол жеткізді. Оралда облыстық кардиологиялық орталықтың дәрігерлері науқас әйелдің жүрегіне сәтті операция жасады. Көп балалы анаға туа бітті тұқымы қуалайтын Марфан синдромы деген диагноз қойылған. Әдетте мұндай сырқаттар бірден танымал ғылыми зерттеу орталықтарына жіберіледі, бірақ бұл жолы оралдыға халаттылар өздері тәуекелге бел буған. Талғат Серікқалиұлы тарқатып айтсын. Сәбитхан Пернеханов кезекті мәрте операция үстеліне бара жатыр. Жүректің ишемиялық ауруына шалдыққан науқасқа аорта коронарлық шунттау операциясын жасауы керек. Бітелген күретамырға қан жүргізу үшін сырқаттың өзінен тамыр алып салу қажет. Бұл оңай емес. Біліммен қоса біліктілікті, асқан төзімділікті талап ететін өте күрделі істі дәрігер. Сәбитхан Пернеханов болашақтың түлегі. Елордадағы медицина академиясын тәмамдаған соң Мәскеу жүрек қан тамырлары хирургиясы ғылыми зерттеу орталығында білімін ұштады. 7 жылда ол 2000-дай операцияға қатысып, соның 400-ін өзі жасапты. Аса күрделі операцияның бірі Анна Голубоваға жасалды. 5 сағаттан соң есін жиған ол бірден сәбиімен телефон арқылы тілдесуге асықты. Өйткені ол бөбегін босанғалы бері көрген жоқ. Науқастың жүрегі шыдамайтын болған соң дәрігерлер жетай шақалақты кесар тілігінің көмегімен алған. Я проснулась уже. Нет, наоборот, только уснула. Только уснула? Кормила, уснула. Ну, покажи ее. Мне предложили прервать беременность, я отказалась. Маған жүктілікті тоқтату керек деген, бірақ келіспедім. Ақыры осы тәсілмен босандырды. Шала туған балам қазір бір ай болды үйде. Басында демал алмады, қазір жақсы, салмақ қосып келеді. Күйеуіммен үлкен балаларымның күтімінде. Бұған дейінгі 4 баламды өзім босандым. Ал мына туа бітті тұқым қуалайтын Марфан синдромы дегенді естіген кезде қатты қорықтым. Бірақ дерттің аса қатерлі екенін, алайда емдеуге келетінін нақты түсіндірген дәрігерлерге сендім. Жүктілік әйелдердің арасында миллионнан бір ғана жағдай болады. Жедел түрде ота жасауымыз керек болды. Негізі бұл жүктілік әйел 23 апталық кезінде артериялық қан қысымының көтерілуінің арқасында бізге консультацияға келді. Диагностика жасаған кезде осы науқаста аортаның созылғанын байқадық. И жүктілік босандырғаннан кейін сол аортаның жыртылғанын байқап, жедел түрде ота жасадық. Себебі бұл жерде мақсат бір ғана емес, екі адамның өмірін алып қалу. Дәл осындай операция өңірде осыдан тура 5 жыл бұрын жасалыпты. Ол кезде елордадан дәрігерлер жасағы көмекке келген. Бірақ бұл жолы уақыт тым тығыз болған соң жас дәрігер жауапкершілікті өз мойнына алуға тәуекел етіпті. Ота барлығы сәтті өтті. Жүректің клапан мен және аортаны ауыстыру. Сондықтан қазіргі таңда жағдайы өте жақсы. Қазіргі уақытта үлкен оталар жасауға мүмкіншілігіміз мол, себебі тәжірибеміз де бар. Одан жеткілікті аппараттар барлығы бар деп есептейміз. Сол аппараттар болғандықтан біз осында үлкен операцияларға барамыз. Бұл үлкен команда, сол үлкен команданың арқасында барлығы жасалынады. Осында операциялар жасалынады. Жыл басынан бері облыстық кардиологиялық орталықта жүрекке 115 операция жасалыпты. 17 науқасқа жүрек қақпақшасын протездеу бойынша көмек көрсетілді. Карантин біткен кезде орталықта жоғары технологиялар көмегімен жасалатын мұндай операциялар саны арта түседі дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Алматы метросында абай әндер шырқалды. Мәдени рухани іс-шара ұлы ойшылдың 175 жылдық мерейтойына арналған. Ақынның желсіз түнде жарғай, көзімнің қарасы, япорай, сегіз аяқ, қара торғай, 25 сынды шығармалары орындалды. Құрманғазы атындағы академиялық халық аспаптар оркестрінің мүшелері орындаған бұл туындыларды жолаушылар тамсана тыңдады. Жалпы абайдың 20-дан астам әні нотаға түсірілген. Абайдың әні бүкіл шартарапқа созылып кеткен. Бағанада айттық, небір композиторлар жазды деп, абайдың әндеріне де, ақындардың да қаншама жазған өлеңдері бар. Кәсіби композиторлардың жазған оратория, реквием дейміз, немесе жаңа хор мен көп дауысты шығармалар жазған. Енді мына әншілерге ырзамыз. Керемет-керемет әндерді орындап жатыр. Мына балаларымыз да сондай әндерді орындай берсін. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.